Қытайдың ұлттық қазынасы Орта Азияда. Астанадан бастау алған концерт Алматы, Душанбе, Гисарда жалғасып Ташкентте аяқталады. Қытай ұлттық опера, би және драма театрының негізі 1951 жылы қаланса да, музыканттар Қазақ елінде алғаш рет өнер көрсетті. Қазақстан жібек жолындағы ең маңызды мемлекет. Сондықтан біздің ұжым алғашқы концертті Астанадан бастады. Біз Қазақстаннан бөлек Тәжікстан, Өзбекстан елдеріне өзіміздің ұлттық өнерімізді паш етеміз. Қытайдың күнтізбесі бойынша жаңа жыл біткеннен кейін, яғни Наурыздың басында Еуропа елдерінде гастрольдік турды жалғастыру жоспарымызда бар. Театр өнерпаздары операны да айтады, биді де билейді, сахналық көріністерді де көрерменге ұсына алады. Ал Қазақстанға өнер ұжымының бір ғана бөлігі келді, яғни халық аспаптар оркестрі. Труппаның құрамында бас аяғы 50-ге жуық өнерпаз бар. Солардың бірі Сонг Янг. Ол оркестр құрамында 2002 жылдан бері өнер көрсетіп келеді. Шен Қытайдың ең көне аспаптарының бірі. Ол бамбуктан немесе ағаштан жасалады. Кейде оны ерін гармоникасы деп те атайды. Қытай мәдениетінде бұл аспаптың алатын орны ерекше. Әрбір оркестрлік ұжым осы шенді қолданады. Мен 10 жасымнан бері осы аспапта еркін ойнаймын. Қазақстандық көрермен алдында өнер көрсеткен оркестр 12 туындыны орындады. Бұл шығармалар Қытайдың әр аймақтарында аса танымалдылыққа ие. Жобаны ұйымдастырушылардың айтуынша, гастрольдік тур Қытай ұлттық мәдениетінің жетістіктерін таныстыруға таптырмас мүмкіндік. Сондай-ақ бұл екі ел музыканттары үшін тәжірибе алмасу алаңы. 80-нің сеңгіріне шыққан ақын Сайын Назарбекұлының шығармашылық кеші өтті. 50-ден асқанда қолына қалам алып, том-том кітап жазған жазушы алғаш рет өз туындыларын көпшілікке таныстырды. Соңғы 27 жылда 32 кітапты жарыққа шығарған драматург шығармашылыққа кеш келдім деп өкінбейді. Қайта нағыз ердің жасына жеткенде ғибратты әңгімелер жазғанын жетістікке балайды. Өмірімді үш кезеңге бөліп айтамын. Бірінші 50 жыл. Ертең жағдайымыз сөйлеттеп еңбек еткен уақытымыз. Екінші кезеңі 25 жыл егемендік елдің мен 75-ке толғанға дейінгі. Сол дәуірде тыңған жұмыстарымның барлығы. Енді 75-ке келгеннен кейін ойландық, япырмай. Қала бастады, қалаға орлай бастады, енді істейміз деп ойланғанда, сөйтсек үшінші кезең басталды өмірімнің. Сол үшінші кезеңін мен Абай әлеміне саяхат деп атаймын. Сай Назарбекұлы 50 жасқа келгенде қолынан қаламымен қатар қалағын тастамады. Сәулетші Қазақ елдегі талай кесене мен күмбездің құрылысына араласты. Сондықтан болар шығармашылық кешіне қалам мен қалақ деп айдар таққан. Бұл творчестволық үлкен өсу жолында келе жатқан толқынның үстіндегі азамат. Сондықтан бұл азаматтың әлі талай берері бар. Ал енді жаңағы бұра сәулетшілігі ол өз алдына бір бөлек нәрсе. Ол енді Тойтора Қазақстанның шығысында Абай мен Шәкәрімге салса, Қазақстанның батысында Қаратөбеге деген жерде тағы да бір үлкен ірі ескерткіштерді салған. Ақын өмірінің үшінші кезеңіндегі мақсаттарын жүзеге асыруға кірісіп кетті. Соңғы 2 жылда Сайын Назарбекұлы кейінгі ұрпақты рухани дамуға жетелеп жүр. Арнайы клуб ашып, оған Маңғыстаудағы 134 мектептің оқушыларын мүше еткен. Енді олар осы орталық ұсынған өлеңдерін жаттап, Абайдың әлеміне саяхаттап жүр. Ұлттық академиялық кітапханасында Қазақстанның білім беру ісінің құрметті қызметкері Оспан Сүлейменұлының «Ұстазға тағзым» атты кітабының таныстырылымы өтті. Тың туындыда Ыбыр Алтынсарин төсбелгісінің иегері атанған Қазақстандағы 120 мұғалімнің өмірінен қызықты деректер көрініс тапқан. Бұл кітапты мен өскелең ұрпаққа мысал болсын деп жаздым. Әсіресе мұғалім боламын деушілерге. Қазір мұғалімдер туралы түрлі әңгімелер айтып жатады, бірақ олардың арасында мақтан тұтатындары да бар. Кітапты жазу барысында Оспан Сүлейменұлы әр кейіпкердің образын ашып, жетістіктерін жүрек жылуымен жазған. Мәселен, педагогикаға, поэзияға деген махаббаты жетелеп әкелген Гүлна Жүнісова 36 жыл қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша мұғалім қызметін атқарған. Көптеген поэтикалық кештер мен олимпиадалар ұйымдастырған педагог 2008 жылы Ыбырай Алтынсарин атындағы төсбелгімен марапатталған. Өте біз қуаныштымыз сол жинаққа енгенімізге, өйткені бұл өзі адамның шығармашылығының бір дәрежесі, бір түйіні келетін кез болады. Сол кезде бұл әрі мадақтау, әрі дәріптеу, ұстаздың еңбегін елеу деп білемін. Аталған туынды 500 данамен басылып шықты. Автордың ендігі мақсаты кітаптың электронды нұсқасын шығарып, оны шет тілдерге аудару.